Елімізде 2025 жылға дейін латын әліпбиіне біртіндеп көшу міндеті тұр. Осы ретте өткен жылы Павлодар қаласының 11 мектебінде пилоттық жоба ретінде латын ғарпын оқыту енгізілген. Солардың бірі нөмірі 2-ші қазақ мектебі. Білім ұясының оқушылары латын ғарпынен ашық сабақ өткізіп сайысты. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында қазақ тілін біртіндеп латын әліпбиіне көшіру жұмыстарын бастауды тапсырған болатын. Еліміздің латын ғарпіне көшуі ұлтымыз үшін жасалған маңызды қадамдардың бірі болмақ. Бастамалық жоба ретінде Павлодардың 11 мектебінде латын әліпбиі оқытылады. Бір жыл ішіндегі нәтижелер де жаман емес. Балалар тез меңгереді. Екіншіден бір аңғарғаным, ол оқушылардың жазу сауаттылығы артты. Жаңа өзіміздің төл сөздеріміз, төл дыбыстарымызды оқушылар бұрын егерде көп қате жіберетін болса, қазір сауаты жағынан да олардың сауаттылықтары артты. Балалар оқи алады, жаза алады латын әліпбиі бойынша. Жас ұрпақтың латын әліпбиін тез меңгеретінде жөні бар. Өйткені олар мектепте немесе үйірмелерде ағылшын тілін оқиды. Ал ағылшын мен латын ғарптері бір-біріне өте жақын. Оқушылар латын әліпбиі бойынша түрлі сайыстарға да қатысып жүр. Ата-аналар да балалардың жаңа алфавитті меңгеруіне назар аударуда. Мына бүгін мектепте болатқан көріп отырмыз, оқушылар жақсы ұйғарады екен латын әліпбиін. Өйткені осы мектептің арқасында оқып, сосын үйде келгенде қосымша жалғастырады латын әліпбиін барлығын. Дайындығы жақсы ұлдарымыздың, жаңа көріп отырмын, оқушыларында нелері жақсы екен. Пилоттық жобаға енген 11 мектептен бір-бір ұстаз ана тілі орталығынан латын әліпбиінің курстарынан өтіп сертификат алған. Содан кейін сол білім ошақтарында 5-ші сыныптарға аптасына 1 сағаттан факультативтік сабақтар өткізіліп жатыр. Балаларға қиыншылық туғызбайды деймін. Себебі балалар енді қайтсе де хабардар. Ағылшын тілінен оқып жатыр көбінесе, сондықтан жазылымдары әрине бірдей ғой, енді ұқсас ерекшелігі бар, онсыз болмайды. Бірақ мына ақпараттандыру ретінде қоғам хабардар болу үшін осындай іс-шараларды өткізу керек. Өткізіліп жатыр. Естеріңізде болса, мемлекет басшысы латын әліпбиінің соңғы нұсқасына тағы да өзгертулер енгізу қажет екенін тапсырған. Дегенмен алфавитте түбегейлі өзгерістер болмайтыны белгілі. Сол себепті мамандар мектептерде қазіргі нұсқасымен оқыта беруді жалғастыру қажет дейді. Есенбек Санатұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.